Жанармай ретінде қолданылып жүрген сұйытылған газ тапшылығы өткір тұр. Автогаз бағасының да қымбаттауы мүмкін. Сұраныс ұсыныстан асып барады. Оның үстіне газ өндіруші зауыттарға бұл тауарды отандық нарыққа шығару тиімсіз көрінеді. Үкімет сұйытылған газды жанармай ретінде қолдануды ысырап деп санап, оны терең өңдеуге жұмсауды жөн көріп отыр. Газ бағасы бұдан кейін де қымбаттай бере ме? Көгілдір отынның төңірегіндегі мәселелердің бір қатарына тілшіміз Досжан Ысқақ жауап іздеп көрді. Бірінші шілдеден бастап елімізде сұйытылған газ бағасы орта есеппен 14,6%-ға өсті. Себебі көгілдір отынды өндірудің өзіндік құны 1000 текше метр үшін шамамен 33,000 теңге, ал сату бағасы одан арзанырақ 24,000. Ортадағы зауыттардың шығынын мемлекет субсидия арқылы өтеп отыр. Автогаз кен орындарынан тікелей шығатын өнім емес. Кен орнынан мұнай шығады, онымен бірге газ шығады. Газды пайдаға жаратудың түрлі жолы бар. Оны автогазға немесе көгілдір отынға айналдырады. Жер қабатына кері жіберуі болмаса, жағып жіберуі мүмкін. Сондықтан кәсіпорын өзіне тиімді жолды таңдайды. Егер автогаздың бағасы тиімді болса, автогаз өндіреді. Энергетика министрлігі жыл соңына дейін 1,6 миллион тонна сұйытылған мұнай газын өндіреміз дейді. Жылдағы меже осы. Алайда газбен жүретін көліктердің саны жылына шамамен 20%-ға өсіп, қазір 600,000-нан асып отыр. Осылай кете берсе, газ тапшылығы одан әрі ушығады. 2023 жыл мен 2024 жылдар және 2022 жылдар салыстыратын болсақ, сұйытылған мұнай газмен жүретін көліктердің саны күрт өсіп келе жатыр. Ол өскен көлемдегі газды мынау зауыттар оны беріп үлгермейді. Сондықтан тапшылық алдағы уақытта бола береді. Оның сыртында шекаралық аймақтарда сұйытылған газдың заңсыз саудасы қызып тұр. Себебі Қазақстанда сұйытылған газдың литрі 59-94 теңге аралығында болса, Ресейде 171, Қырғызстанда 149, Әзербайжанда 323, Тәжікстанда 183 теңге екен. Қазір еліміздегі сұйытылған газдың негізгі тұтынушылары көгілдір отынмен жүретін көлік жүргізушілері, сонымен қатар бірқатар кәсіпорындар және де газ құбыры тартылмаған аймақтардағы тұрғындар ішінара үйлерін газбен жылытады. Алайда алғашқысының үлесі басым. Қазір еліміздегі сұйытылған газдың 65%-ы темір тұлпарларға құйылады. Бірақ мұнай газ саласының сарапшылары қасқалдақтың қанына айналған сұйытылған газды мұндай мақсаттарға пайдалану тиімсіз деп отыр. Әлемде құнды ресурс саналатын отынның бұл түрін көлікке жанармай ретінде пайдалану жылыну үшін қағаз ақшаны жаққанмен бірдей дейді сарапшылар. Жалпы пропан, бутан ол химия саласына жұмсалатын, көзделетін газ болады. Басқа мемлекеттерді алып қарайтын болсаңыз, көршіміз Өзбекстан. Олар пропан, бутанды газ химия саласына жұмсайды да, ал авто жүргізушілерге метан газды. Ал мысалы Қытайда СПГ сұйытылған табиғи газ. Газ бағасын мемлекет реттеп отыр. Бұл нарықтың заңына қайшы дейді мамандар. Энергетика министрлігі алдағы 3 жылда сұйытылған газ бағасын біртіндеп көтеріп, алдымен өзіндік құнмен көтерме бағаны теңестіруді көздеп отыр. Одан кейінгі қадам 2030 жылға дейін 4 зауыт салып, газдан көп өнім түрін өндіру. Олар Қашаған және Қарашығанақ кен орындарының шикізаты негізінде жұмыс істемек. Досжан Ысқақ, Самат Оспанов, хабар.